Маусымның 22-сі мен 25-сі аралығында Астанада 5-ші дүниежүзілік қазақтар құрылтайы өтеді. Осыған орай бүгін Алматыда жазушылар мен қоғам қайраткерлері үндеу жариялады. Айтуларынша Қытайдағы қандастарымыз қыспаққа ұшырап жатқан көрінеді. Жазушылар мен қоғам қайраткерлері Қытайда қазақтардың отанына оралуына көрші ел кедергі келтіріп отыр дейді. Қазақстанға қайтам деген қандастарға Қытай тарапы құжат беру мәселесін қиындатып жіберген көрінеді. Осы себепті олар Қазақстанға көшіп келе алмай жатыр. Тіпті енді көшіп келем деген азаматтар жаңадан төлқұжаттарға тапсырыс бергенде олардың төлқұжатын тапсырып берген өтінішін қабылдамай, оларға төлқұжат жасап бермей отыр. Ал Дулат Исабеков көші-қонға қарсы арада біреу бар ма деп алаңдайды. Жазушы дамыған 30 елдің қатарына қосылу үшін санымыз кем дегенде 30 миллион болу керек деген пікірде. Премьер министрдің өзі айтып еді, шетелден келген қандастарымызға біз аэропортты тараптан түскен бетте төлқұжат береміз деп. Қайда қалды сол сөз? Не олардың бәрі біздің елге жау болып келе ме? Шпион іздейміз бе өз қандастарымыз арасынан? Шетелде қандастармен тікелей қарым-қатынастағы дүниежүзілік қазақтар қауымдастығындағылар бұл жайттердің бәрінен хабардар. Олардың сөзінше құрылтайда осы мәселелер ортаға салынады. Өзіміздің шамамыз келгенше бүкіл қиындықтардың бәрін жіпке тізіп отырып жазып беріп жатырмыз. Кейбір жағдайда орындалады, кей жағдайда орындалмайды. Қауымдастық шетелдегі диаспора мәселесін билікке жазып та сызып та жеткізіп жатқан көрінеді. Алайда бұл жанайқайды ешкім еститін емес. Ерғанат Көпжасар, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.